Азар болса жақын жаман, шабан болса атың жаман, шайпау болса қатын жаман. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Долы қатын жылауық. Батыр кісі әр қатыннан туады, әділ кісі бір қатыннан туады. Баланы жастан үйрет, қатынды бастан үйрет. Қатының тентек болса, қамшың жуан болсын. Базарда пұлы бардың көңілі тоқ, қатындардың қарасаң опасы жоқ. Ердің атын не аты шығарар, не қатыны шығарар. Байы өлген қатынның беті жара, бағы тайған батырдың еті жара. Қос ұл туған қатынды ханым десе болады. Ел қорғаған батырда нарым десе болады. Үйдің басын қатын қосар, елдің басын батыр қосар. Қатыны өлген мен байы өлген қосылса, күндіз екеу түнде төртеу. Ерді ер ететін де, жер ететін де қатын. Судағы қайыққа сенбе, қойныңдағы қатынға сенбе. Астыңдағы атыңа сенбе. Екі қатын алғанның дау үйінде, жаман қатын алғанның жау үйінде. Қатының жауласаң болды, еркегі мал боп кетеді. Басшыларыңыз жауыз болса, байларыңыз сараң болса, қатын бастық болса, жердің бетінен асты жақсы. Ақпаған көл мұңлы, байсыз қатын мұңлы. Қатын барға шүкір, жоққа сабыр дегенді білмейді. Етігің тар болса дүниенің кеңдігінен не пайда? Қатының долы болса елдің тыныштығынан не пайда? Ақынға қатын болу, ақын өлгенше азап, ақын өлген соң ғажап. Басымда екі орай бар, басымда деп қуанбау керек. Қыздар біліп қойса қатынсыз қаласың. Сорлы қатын алса таң қысқарады. Байдың қатыны өлсе төсек жаңғырар, жарлының қатыны өлсе басы қаңғырар. Ат алсаң ауылың менен ақылдас, қатын алсаң қауың менен ақылдас. Өсер елдің жігіті бірін-бірі батыр дер. Өшер елдің жігіті бірін-бірі қатын дер. Алған қатын ақылды ізгі болса, ол жеріне жан болар. Ақмақ жауыз болса, құр жұмысқа жар болар. Жарлы болатын жігітке қазалы мал тап болар. Жалғыз болатын жігітке бедеу қатын тап болар. Екі қатын ұрысса, ұрлығы мен қарлығын айтар. Қатын оңса қазына, оңбаса қаза. Ағайынға қадірім жоқ деп бетімді көреді. Қатыныма қадірім жоқ етімді көреді. Денсаулығың ғанибет сырқаулыға болмаса. Ер жолдасы қатыны ақ жаулығы болмаса. Отының болсын жантақтан, қатының болсын қалмақтан, қосының болсын қазақтан. Жаулық кегеннің бәрі қатын емес. Бөрік кегеннің бәрі батыр емес. Жаман қатын байына жалғыз атын сойдырар. Жақсы қатын жолдасын жоқтан қарап тойдырар. Жал құйрығы қаба деп жабыдан айғыр салмаңыз. Қалың малы арзан деп жаманнан қатын алмаңыз. Жабыдан айғыр салсаңыз жауға мінер ат тумас. Жаман қатын алсаңыз топқа кірер ұл тумас. Жақсы қатын жүн қарыз алады. Жаман қатын суға арыз алады. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Табиғат әйелге былай дейді. Қолыңнан келсе сұлу бол, қаласаң дана бол, ал саналы ақылды болуға міндеттісің. Кедей болар керігеткен, ұйқысы мол, сайрап келіп тұрады үш қара жол. Кедейліктің бір үлкен жерігасы, жаман қатын бар үйден үзбейді қол. Сатарда атың жаман, ажырасарда қатын жаман.
Еркектің жаманы қатынын жамандар, елдің жаманы батырын жамандар. Мен бүкіл әлем әйелдері үшін киім тігіп шығардым. Ал олар келіп, жалаңа жүруге тырысады. Кей адам кілтетпе келеді. Бірақ ол жас балаға, сұлу әйелге және ұлы адамға ғана жарасады. Бұл үшеуінен басқаға біткен қыңырлық қырсық пен тең. Әйелдер тек жасаған опасыздықты кешіре алмайды. Егер ойын ережесін басынан ұйымдастыратын болсаңыз, әйелдер оны еріксіз қабылдайды. Алайда ойын барысында ереженің өзгергенін қаламайды. Біздің жерімізде еркек діңгек, әйел гүл. Діңгек жапырақсыз, гүлсіз, қазақша айтқанда қубас деген сөз. Әйел құнарлы топырақ. Онда адамзат дәні өсіп жетіледі. Біз сол дәннің жемісіміз. Әйелсіз адамзат жемісі еш қашанда болмайды. Қымбатты тыңдарман, осымен топтамамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Парақшаға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.